Құрметті әріптестер, бүгін сіздермен тағы да бір әдіспен бөліскім келіп отыр. Бұл әдістің аты Тарсия әдісі. Сіздер Google-ға Тарсия онлайн деп жазасыздар. Сосын сіздерде мына бірінші шыққан Тарсия Макер дегенді таңдайсыздар. Сіздерде мынадай бет ашылады. Міне, бұл әдісті жасау үшін сіздер бұл приложениені тартып жүктеп алмайсыздар. Жай ғана Google-дан жасап, уақыт үнемдеп жасап алсаңыздар болады. Енді осындай фигура шығады. Сіздер фигураларды өзгертуге болады. Мысалға, жоғарыда міне фигуралар бар. Осылай өзіңізге ұнағанын, қажеттісін таңдап ала аласыздар. Мен мына үшбұрышты таңдаймын. Ал енді мұнда тұрған ретімен тұр ғой мына сандар. Бұл жерге бірінші қатарларға сұрақтар жазасыздар. Сіздер бұны кез келген пәнге қолдана аласыздар. Осы бірінші бағандарға сұрағын жазамыз, мына екінші бағанына жауабын жазамыз. Солай өзіңізге қажетті пәніңізге байланысты бірінші сұрақ. Мен мысалға бастауыш сыныптарға мысал ретінде оңайлау есеп жаза салайын. 45 қосу 40 тең жауабын мұнда жанына жазып қоямыз. 85. Келесі екінші қатарға да дәл солай сұрақ жазамыз. 30 қосу 30 тең жауабы қасына жазып қоямыз екінші қатарына. 60 деп. Осылай жазып кете бересіздер. Сосын барлығын жазып болғаннан кейін сіздер на файл, PDF файл экспорттау дегенді басасыздар бірінші тұрған. Және сіздерге осылай жүктеледі. Скачать басамыз жүктеуді. Жүктеп болғаннан кейін сіздерде барлығы телефоныңызға сақталады. Осыны сіз сақтап қойсаңыз да болады. Міне, көшіру деп сақтап қойсаңыз да болады. Немесе пәніңізді жазып, мына жерге математика деп осылай жүктеп алсаңыз да болады. Міне, жаңағы жүктелгеніміз онда тұр. Осындай Word түрінде жүктеледі. Оны сіздер принтердан шығарып алып, қиып балаларға берсеңіздер болады. Міне, осылай шығады. Мен қазір мына жерде екі ғана сұрақ жазғаннан кейін қалғандары бос басқа сандар болып шықты. Сіздер осыны мынау үлкейтіп шығаратын түрі, мынау кіші үшбұрыш жаңа сіздер дайындаған. Осы парақты принтердан шығарып алып, балаларға қиып, топтық жұмыс ретінде немесе жұптық жұмыс ретінде тапсырма берсеңіздер болады. Сіздерге пайдалы болса, каналға тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Келесіде тағы да осындай әдіс тәсілдермен бөлісіп отыратын боламын. Сау болыңыздар.